Кеш жарық YouTube көрермендері, бүгін мен сіздерге осы алдыңғы видеомда тіккен көрпемді көрсеткім келіп отыр. Көрсеткенде осы көрпеге біразғандай өзгеріс енгізгім келіп отыр. Алдыңғы бірінші көрпемді тіккенімде ода енді ешқандай мін жоқ, ешқандай еш жоқ. Ал мына түйе жүн көрпемнің азғантай аздап бір иісі бар сияқты болады маған. Енді мен сол үшін де енді бұл көрпенің арақашықтықтары мынадай сырған арақашықтықтары 25 сантиметр. Енді осыларды мен 6 сантиметрден, 5 сантиметрден арақашықтығын осындай жиі қылып сырып тіккім келіп отыр. Және де осыны тіккеннен кейін кір жуатын машинкеге салып алғым келіп отыр. Ал енді кеттік ендеше. Осындай қылып арақашықтығын 5 сантиметр қылып тігіп жатырмын. Столға осылай қылып жайып алғанымыз өте ыңғайлы болады. Осылай қолыңызбен қарап аласыз. Жүндері ешқайда ығысып кеткен жоқ екен. Кейбір жерлер ығысқан сияқты болса, осындай инеменен сәл келтіріп аласыз да. Жалпы мен көзбен негізінде осылай сызып аламын. Сіздер енді оңай болу үшін осындай линейкамен сызсаңыз да болады. Ол үшін сабын пайдаланса болады. Мен мынаны әртүрлі қылып жатырмын. Кейбір жерлер 5 болады, кейде 5,5 болады. Осындай қылып 5,5 қылып сызып алайық. Жалпы сызып алған өте ыңғайлы. Қанша дегенмен көзбен кішкенде болса 1 мм, 2 мм кішкене қате кетеді. Көрпеге онша білінбейді. Сондықтан қараңыздар енді өздеріңіз. Біразғандай көрсетіп жіберейін сізге. Қандай қылып сырып отырғанымды. Мінекей осындай қылып сызып алдым. Мынадай кәдімгі осындай жіп. Негізінде мулинеш болса да болады. Мен осындай қылып 2 қабаттап, соны инеге өткізгенде бұл 4 қабат болады. Бұрында осындай жіптермен тігіс салып, осындай қылып сырып жүрмін. Ешқандай үзілмейді. Жақсы. Енді мына осындай қылып түйіп алғанымызды астынан тартып тұрып, мына түйіншекті ішіне қарай тық еткенде өзімде ішіне келеді. Негізінде сырғанда бұрын мен мына мысалға алдында тұрса, мына шыққан жер, соның артынан алып келіп, осылай былай сыратын едім. Өйткені бұлай болса мықты. Ешқайда кетпейді, былай ысырып кетпейді. Ал енді как закрепка. Ал негізі былай жасай берсе де ештеңе қылмайды. Столдың үстінде болса, асты линолеум или пленка болса, осылай астына қолыңызды салмай ақ істей беруге болады. Ал егер де астына жұмсақ покрывало бірдеңе болса, осылай астына істеп қойып, осылай ыңғайлы қылып тіге береміз. Осындай бұрынғы жиі қылып осындай қылып сырып тіккен көрпем бар. Неше жыл болса да ештеңесі кетпей тұр. Енді оны стиралкаға салып көргенім жоқ. Пододеяльник сондай сыртын қаптап пайдаланып жүрміз. Енді мынаны стиралкаға салып көрсек қалай болатынын көрейік. Осылай кете бересіз. Қолым босағанда осындай столдың үстінде тұрады. Менің өзімнің кішкентай ғана бөлмем. Мен осылар бұл жерді жинап алып тастамаймын. Осындай тігіске арналған осылай бөлмем өзімнің. Осылай тіге бересіздер. Көрпе жұқа болған соң жалпы жүннен ине жақсы өтетін болады. Мақтадан гөрі
үшін жақсы өтеді. Жүнден ине. Столда тұрғаным бір ыңғайлысы осы. Жайлап ысырылып, өзіңізге керек келгенше жасай бересіз. Мына сызып алғанның үстіне осылай тігіп отырмын. Осындай қолыңыз тигенде жүріп, әрине бір отырғанда да тігіп тастауға болады. Қиын нәрсе емес. Кішкене уақыт алады демесеңіз. Так, шарбаға бағайын. Осылай ағай тігіп кете бересіз. Енді ағай тағы да сызып аламын. Көрдіңіздер ме? Енді бұл көрпені былай орап, былай қарай аша беретін боламын. Бұл енді бұрында сырылған соң ештеңесі кетпейді. Осылай қарай. Мінекей. Осылай тағы да 5 жарымнан былай қарай сызып алып тіге беремін. Мінекей, толықтай тігіп болдым. Ең көп дегенде арақашықтығы 7 сантиметр. Көбі 5 сантиметр, 5 жарым. Осындай қылып тігіп болдым. Енді стиральный машинаға салып көремін. Одан болған нәтижесін сосын сіздерге көрсетемін. Арты жиі қылып, осындай қылып сырдым. Так, 6-ке жасап көрейік. Мінекей көрпемнің иісі кетіп, жүндері сол қалпында сырылмай жақсы болып қалды. Стиралкаға салуға болады екен. Ал жақсы, келесі видеода кездескенше қош сау болыңыздар.